бірінші қыркүйекке арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, есейген сайын балалық шағымызды еске түсіріп бір сәт сәби болғымыз келеді. Оның себебі сәл де болсын уайым мен күйзелістерден алшақтап, өткен шақты аңсаймыз. Бұл күні өзіңізге осындай мүмкіндік беріп, өзіңізді күрделі мәселелерден босатуға тырысыңыз. Торпақ. Күз айы келген соң, өзіңізге күтім жасап, қажет шарағыңызды түгендеуіңіз керек. Басыңызда түрлі жоспарлар тұр, алайда неден бастарыңызды білмейді алсыз. Жинақталыңыз. Барлығын өзіңіз білетіндей жасаңыз. Сонда еш қателеспейсіз. Екі сер. Бұл күн жауапты күндердің бірі болғандықтан бос уақытыңыз бола бермейді, десе де сәл уақыт тауып өзіңізге арнаңыз. Бұл күні бар күшіңізді салмасаңыз, шаруаларыңыз сәтті шешілмейтінін ұмытпаңыз. Шаян. Бұл күні барлық нәрсе мүлдем басқаша. Дәлірек айтсақ, сізге ұнамайтын күйде жүріп жатқандай болуы мүмкін. Бірақ сәл ойланып, жағдайларды басқаша қабылдауға тырысыңыз. Кез келген мәселенің шешімі табылады. Соны ұмытпаңыз. Арыстан. Бұл күні маңызды сөйлесулер орын алуы мүмкін. Оған алдын ала дайындалып барғаныңыз жөн. Не айтып, не жасарыңызды ертерек ойластырыңыз. Жалпы, бүгінгі күні нақты жоспармен жүруге кеңес береміз. Сонда ғана ештеңені ұмытпайсыз. Бекеш. Жолда барынша абай болыңыз. Бұл күні сәл есеңгіреп қалғанға ұқсайсыз. Маңызды кездесулер болса, кейінге қалдыруға кеңес береміз. Мүмкіндік болса, денеге арналған емдік шараларды жасаңыз. Таразы. Бұл күні көптен күткен нәрсе орын алуы мүмкін. Алайда сіз оны күтіп отыратын болсаңыз, барлығын құртып алуыңыз мүмкін. Сол себепті ол жайлы ойламай, арнайы күтпей өзіңізбен болыңыз. Ең бастысы, бүгінгі күні көтеріңкі көңіл күйде болуға тырысыңыз. Саршаян. Әлемге өзгеше көзбен қарауға тырысыңыз. Қазір бұртиып жүргеніңізбен жағдайлар аса жаман емес екенін байқайсыз. Әрбір сәттен ләззат алуға тырысыңыз. Сеніңіз, бұл сізге жақсы көмектеседі. Мерген. Қиын сұрақтардың жауабын іздегеннен түк шықпауы мүмкін. Оның орнына шынымен де пайда келетін нәрселерді қолға алыңыз. Басында бұл ішпыстырарлық болып көрінгенімен, кейіннен жұмысыңыздың жемісін көресіз. Тәуешкі. Сіз өзіңізден қашып бара жатқан нәрсеге жүгіріп жатқандайсыз. Мұныңыз бос әурешілік. Бәлкім, бұл сізге жаңа жолды тауып, барлығын басынан бастау керек дегенді меңзейтін шығар. Ешқашанда бір қателікті екінші рет жасаушы болмаңыз. Соқұйғыш. Көп адам сізден көмек сұрауы мүмкін, алайда өзіңізді дәрменсіз санамаңыз. Күшіңізді жинап, өзіңізді қолға алатын кез келді. Өмірдегі көп нәрсе өзімізге байланысты екенін естен шығармаңыз. Балықтар. Аяқ астынан кейбір нәрселер жайында біліп қалуыңыз ғажап емес. Құпия нәрселердің беті ашылып, аң-таң болып, тіпті көңіл күйіңізге түсіп кетуі мүмкін. Алайда еш уайымдамаңыз. Жақын арада барлығына да үйренесіз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.